Аспантаулар аясын тулпарлар туяғы дөбірге бөлет. Райымбек ауданы Саржаз ауылында аламанға ат шапты. Аудан әкімінің жүлдесін ұйымдастырылған маусым ашар бәйгенің бас жүлдесі кімге бұйырды? Тілшіміз толықтырады. Шекара аймақта да аты жаман індеттің кесірінен атбегілер бас қосып, аламан қызығын көрмегелі 3 жыл аунап түсіпті. Жүйріктерде тыпыршып зорға тұрған сыңайлы. Саржазда ат шабады деген сүйіншілі хабар Жетісу жеріне ғана емес, республика аумағына тез таралыпты. Сөйтіп, аталмыш ашық аламанға ел аумағынан 200-ге тарта қылғұйрық жиналды. Бізде жылнай сол 4 бәйге өткіземіз деп шештік. Екеуін біз жабық, екеуін ашық деп. Мінекей ашық бәйгемізді маусым ашар деп ел жұрт болып атбегілер ұйымдасып мінекей аудан әкімінің атынан өткізіп жатқан жайымыз бар. Сондықтан енді ат осындайларды көріп елдің жастардың делебесі қозып өздеріне ой пайда болып жаңағы мен де бір тай алсам деген ой пайда болып кәдімгі мінекей ауданымызда ат спортының алға дамитынына біз сенімді болып тұрмыз. Бүгінгі бәйгені көріп ел жұрт риза. Мінекей қаншама ел жұрт келіп көріп отыр. Сондықтан енді ат спорты бізде кешеуілдеп болса да алдағы уақытта дамиды деген ойдамын. Айтулы аламанды аудан әкімдігі мен саржаздық азаматтар білек біріктіріп ұйымдастырды. 5 миллион теңгеге жуық жүлде қоры бар. Бұған қоса ел жақсысы Жолан Омаров атындағы арнайы жүлде тағы тігілді. Жалпы сыйақы ат теріне тұрарлық. Тісін көріп топқа бөлген сайгүліктер ішінде 4 шақырымға тай шапса, 9 шақырымға құнан, 15 шақырымға топ, 21 шақырымға аламан тізгін босатты. Сөйтіп хантаудың етегін дүбірге бөлеген тұлпарлар тұяғы атқұмар елдің рухын тасытты. Жарысты өткізудің басты мақсаты аудандағы ат спортын дамыту, бұқаралық ат спортын үлкен деңгейге көтеру. Кейінгі кездерде аудан жалпы аудан бойынша осы атбегілеріміздің саны өте көбейіп келе жатыр. Ат спортына деген жастарымыздың арасында үлкен ынта туып отыр. Басты мақсаты мынау елге халыққа үлкен бір мейрам ұйымдастыру, той ұйымдастыру. Осы елдің осы атқа деген құмарын жаңағы ынтасын арттыру болды. Дүбірлі додада әрегідік жастар жағы қыз қуарға шықса, апай төс азаматтар ат үстінде аударысып, күш байқасты, теңге де әлді. Таулаймақтың шашақ құлақ тазылары да жарысып, жылдамдықтарын сынап көрді. Қазақта баласы тайға шапса, атасы үйде отырып тақым қысады демей ме? Жер апшысын қуыра шапқан жүйріктерге жаңгүйір болған ағайынның делебесі қозып, жандары сүйінді. Бүгін Саржаз ауылында бәйге болып жатыр. Мен Жылсай ауылынан келдім бәйгеге. Қазір топ бәйгеге қоштық, делебеміз қосып, қазір атым 4-ші келе жатыр. Соны тілеуін тілеп тұрмыз. Дәсімізден жүйрік мінген, бүркіт салған, тазы жүгірткен, біз осындай өзіміздің салт дәстүріміз бар, халықпыз. Енді соны мына көріп бүгін біздің балаларымыздан тартып, қарияларымыздан тартып, делебеміз қозып отыр. Енді дами берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бәйге қорытындысы бойынша тай жарыста қаншайым атты Жамбыл ауданының тайы бірінші болып келді. Ал құнандар арасынан Талғар ауданының жүйрігі топ жарса, Беріктастың тобылғы торысы топ бәйгенің көшін бастады. Ал талғарлық атбегі Асқат Төлебаевтың тұмар атты жүйрігі аламанда алдына қара салмай, маусым ашар бәйгенің бас жүлдесін жеңіп алды. Тай кезінде 27 рет шапты. 3 мәшіне ұтқан тай кезінде. Құнан кезінде 3 рет ұтқан. Енді міне 2 жылдай демалып міне аламанға тосып міне 5 жасқа толғаннан кейін аламанға салып мына бірінші бәйгісі. Мына биылғы 22 жылдың бірінші бәйгісін ұтып отыр. Тұмар деген. Кезінде Астанада алтын тұлпарды ұтқан, алтын тайды ұтқан. Алтын тайды осы тұмар деген ұтқан Астанада. Мәшін ұтқан. Атарда бір мәшін ұтқан, Қарағандыда бір мәшін ұтқан тай кезінде. Осыны ұйымдастырып отырған Райымбек азаматтарына ұйымдастырып отырған көп-көп рахмет айтам. Осындай бәйгілер көп бола берсін Қазақстанда. Осылайша аспантаулық ағайын көптен күткен дүбірлі доданың куәсі болды. Ал атбегілер алда жаз бойы болатын айтулы додаларға ат жаратпақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.